жалғастырамыз 23 үшінші қыркүйек күні кешкі сағат 21.35-те Boeing 767 боинг маркалы нұрсұлтан стамбул бағыты бойынша жүрмек болған ұшақ атырау қаласына қонуға мәжбүр болды себебі аяқ асты техникалық ақау шыққан Аброй болғанда ешқандай жолаушы зардап шекпеген ұшақ Air Astana әуе компаниясына тиесілі бортында 205 жолаушы оның ішінде 5 бала және 5 экипаж мүшесі болған ұшақта болған 4 жолаушы шаһардағы туыстарының үйіне тұрақтап 2 жолаушы нұрсұлтан қаласына басқа ұшақпен ұшып кеткен қалған 199 жолаушы қонақ үйге орналастырылды ұшақты техникалық қалпына келтіру және жөндеу бойынша жұмыстар жүргізілуде 24 қыркүйек күні бойын жеті ұшағының стамбул қаласына ұшуы жоспарланы отыр